не берет на себя ответственность некоторые министры. Они и ссылаются все время на высшее руководство страны. Пора уже правительству брать на себя ответственность. И пора министрам, поскольку они непосредственно исполнительная власть, пора уже им употребить свою власть. Действительно они трусы? Ну, это я не знаю. Егер елбасы үкметтің жұмысына көңілі толмайтын болса, онда мен ойлайым, үкмет аса кетер еді. Кеше елбасының тарапынан сын айтылды, сонымен қатар оларға жұмыс істеуіне мүмкіндік берілді. Яғни өздерінің қателіктерін, өздерінің бүгінгі шешіп жатқан мәселені шешуге мүмкіншілік берді деп ойлаймын. Сондықтан бұл үкіметке берілген үлкен мүмкіншілік. Келіссөздерде өзі біздің Қазақстан мүддесін қорғау керек. Өйткені анау жалпақ шешелік болмайды қазіргі заманда, мысалы Евразиялық одақ кезінде де заңдардың бәрі шыққан, президенттің өзінің шешімі бар, тек қана орындаушыларға байланысты. Орындаушылар олар министрлер ғой мысалы, олар өздерінің позицияларын мықтап ұстау керек. Жалпақ шешелік қазір керек жоқ. Қайсысы сонда осал деп ойлайсыз? Көп министрлердің бәрі көбісі солай деп ойлаймын, әсіресе экономика, финанс жағынан. Жоқ, біреуіне қалай айтамын? Өзіңіз көп бар. Көп деп ойлайсыз ғой?